Армысыздар, тікелей эфирде жаңалықтар. Студиядан Нөрбек Жәлел және сурдоудармашы Самал Жантемір. Мемлекет басшысы Қасым Жомарт Тоқаев арыстық баланың қайтыс болуына орай көңіл білдірді. Өкінішке қарай автокөлік қағып, ауыр жарақат алған арыстық бала Елорда ауруханасында қайтыс болды. Ата-анасымен туған туыстарына көңіл айтамын. Иманды болсын делінген президенттің Твиттердегі парақшасында. Ақмола облысында полицейлер ауылдық жерлердің қауіпсіздігін бейнекамералардың көмегімен бақылауға көшті. Бүгінде екі елді мекен осы тектес заманауи технологиялармен қамтылған. Олардың бірі Зеренді ауданына қарайтын Викторовка ауылы. Мұнда бас-аяғы 15 бейнебақылау құралы қойылды. Бұл арқылы учаскілік инспектор кеңседе отырып, бірнеше қоғамдық орынды монитордан көре алады. Бейне камералар Викторовка ауылының орталық көшелері мектебімен азық-түлік дүкендерінің маңына қойылған. Яғни ол жерде болып жатқан көрініс онлайн режимде полиция бөлімшесіне келіп түседі. Учаскелік инспектордың күндіз-ақ мониторға қарап отырмасы белгілі. Бұл ретте кәдімгі ұялы телефонның көмегі зор. Елді мекенде бейне камералар пайда болғалы көше қылмысы мен ұсақ заң бұзушылықтар біршама азайды. Ауыл тұрғындары жарықтан бөлек бейнебақылау құралдары тұрған көшелерде еркін жүретінін айтып жатыр. Жаңа технологиялардың біздің қолымызды ұзартқаны рас. Қашықтықтан бақылау құралдарын көршілес аудандағы Ұрымқай ауылынан да көруге болады. Тәртіп сақшылары жуығырада қалған елді мекендерге де бейне камералар орнатылатынын айтып отырым. Көше қауіпсіздігіне қатысты көптеген сауалдарды көтердік. Бүгінде оң шешім тапқанына қуаныштымыз. Айта кетейік, жыл басынан бері Көкшетауда ақылды технологиялардың көмегімен 7000-ға жуық ұсақ қылмыстың беті ашылған. Талғат Исламұлы, Евгений Шинкаренко, Ақмола облысы, Хабар 24. Алдағы 2 жылда Қапшағай қаласының 700-ге жуық тұрғыны баспаналы болады. Қазір мұнда 2300-дей адам пәтер кезегінде тұр. Бұл курортты қалада мемлекеттік тұрғын үй бағдарламасы бойынша баспана құрылысы қарқынды жүріп жатыр. Қапшағайдағы Жарминовтар отбасы 3 жыл бұрын үй кезегіне тұрған еді. Міне бүгін 7-20-25 бағдарламасы бойынша баспаналы болып, қоныс тойын тойлауда. 3 жыл болды, жұмыс осы үйдің очередінде тұрғаныма. 7-20-25 бойынша, программа бойынша пәтер алып отырмын. Мемлекет тарапынан осында көмек болып жатыр. Көп-көп рахмет. Осыдан біраз уақыт бұрын Қапшағайда нұрлы жер бағдарламасымен салынған 60 пәтерлік үй тапсырылды. Ал 7-20-25 бағдарламасы бойынша 12 пәтер сатылған. Көпбалалы отбасыларды баспанамен қамтамасыз ету жұмыстары да назардан тыс қалмақ емес. Қазіргі күні біздерде 2248 адам очередте тұр. Бүгінгі күні көпбалалы аналар 345, жалғызбасты аналар 777. Сан бойынша солардың бәрттеріне бүгін отбасын қамтамасыз етіп жатырмыз. Көп балалы аналарға 15 квартира қазір сатып алынды. Олардың бәрттері бүгінгі регистрацияда, жақын осы тамыз айында соларға уже таратып береміз. Бақытты отбасы бағдарламасымен үй алуға 300 адам ниет білдірген. Қазір соның 15-іне келісім берілді. Мемлекеттік бағдарламаларды жүзеге асыруға жекелеген инвесторларда белсенді атсалысуда. Күзде бұл қалада тағы 2 көпқабатты тұрғын үй халық игілігіне беріледі. Ардақ Айбарлы, Қуаныш Түргенбаев, Хабар 24, Алматы облысынан. Биыл Маңғыстау облысының республикалық маңыздағы көлік жолдарында 4 бірдей автополигон бой көтереді. Әр жобағыны 15 миллион теңге. Екі нысан Жетібай Жаңаөзен трассасында, қалғаны Бейнеу Ақжігіт Өзбекстан шекарасы автомобиль жолында салынуы тиіс. Тағы екеуі келер жылы Маната өткелімен Бейнеу ауылындағы жол жегінде тұрғызылады. Модульді типтегі бұл нысандар су, жарық, жылу және желдеткіш жүйесімен қамтылған. Қазір осы аймақтағы көлік жолдарында ескі үлгідегі 41 гигиеналық тазалық сақтау орны бар. Олар кезең-кезеңмен жаңасына ауыстырылады. Жауапты мамандары бірінші кезекте елді мекенге жақын тұрған автопавильондарға инфрақұрылым тартылатынын айтып отыр. Республикамызда жалпы барлық жерлерде туристік маршруттар ашылып жатыр. Одан басқа да жақсы жолдар салғаннан кейін шетелдің адамдары біздің үлкен-үлкен осы жолдармен жүріп жатыр. Солардың сұраныстарын қанағаттандыру үшін біздер осындай шешім қабылданған. Қазіргі талаптарға заманға сай, оның ішінде тоқ болады, жылу болады,
су болады, және өз алдына бөлек септигі болады. Көпшіліктің көңілінен шығады деп ойлаймыз. Жахан жаңалықтары. Индонезияның батысында жер сілкінді. Зілзаланың қуаты 6.9 балға жеткен. Салдарынан бір адам қаза тауып, төртеуі жарақат алды. Зардап шеккендердің бәріне дер кезінде қажетті медициналық көмек көрсетілген. Бұдан бөлек зілзаладан Бантен мен Бат-Ява провинцияларында 100-ден аса ғимарат қирады. Осыған байланысты мыңдаған тұрғын Лампунг аймағына көшірілді. Айта кетейік, осыған дейін Еуропаның жерорта теңізі сейсмикалық орталығы қызметкерлері зілзала ошағы елдің оңтүстік батысында болатынын ескерткен еді. Ресейдегі орман өртінің шығыны 2.4 миллиард рубль. Бұл туралы есеп палатасы қызметкерлері хабарлап отыр. Ведомствоның мәліметі бойынша жарты жыл ішінде ел аумағында 7000-нан аса орман өрті тіркелген. Мамандар мұндай жағдайға көбіне қаржыландырудың жеткіліксіз болуы, қажетті техниканың тапшылығы мен құрлықтық және әуе күзеті бөлімдерінің толықтай жарақтандырылмауы себеп дейді. Айта кетсек, соңғы тәулік ішінде Ресейде аумағы 2000 гектардан асатын 22 орман өрті сөндірілді. Қызыл жалын Красноярск аймағы мен Иркутск облысында аса қауіп тудырып, төтенше жағдай жарияланған. Бангладеште безгек ауруы өршіп тұр. Жұқпалы дертке шалдыққандардың саны 15000-нан асқан. Ал жыл басынан бері одан 14 тұрғын көз жұмды. Жергілікті ақпарат құралдары болса, безгектен қайтқан тұрғындардың саны 40-тан асады деп жазуда. Бангладештің ауруларды бақылау жөніндегі институтының мәлімдеуінше, індет елдің 64 уезінің барлығында тіркелген. Қазір мемлекет қауіпті дертпен күресу үшін қажетті шаралар жүргізіп жатыр. Алайда жұқпалы дерттің таралуын бақылауға алу мүмкін болмай тұр. Айта кетейік, оңтүстік Азияда жаңбырлы маусым кезінде денге дертінің таралуы қалыпты жағдай. АКШ, Ресей және Қытаймен жаңа ядролық келісімге келмек. Бұл туралы Дональд Трамп мәлімдеді. Десе де Құрама Штаттар мұндай қадамға тек орта және қысқа қашықтыққа ұшатын зымырандарды жою жөніндегі келісімнен шыққан соң ғана бармақ. Ресми шешім өз күшіне еніп те қойған. Трамптың айтуынша, Мәскеу мен Бейжің бұл келісімге асқан қызығушылық танытып отырса керек. Біз ядролық қару келісімі бойынша Ресей тарапымен сөйлестік. Әңгіме барысында аталған келісімге сай екі тарап та ядролық қарудың кей бөліктерінен бас тартуы қажет екені айтылды. Қазір бұған Қытай елінде қосқымыз келеді. Егер келісімге келе алсақ, бұл бүкіл әлем үшін тиімді болар еді. Естеріңізге сала кетейік, 1987 жылы АКШ пен КСРО басшылары қашықтығы 500-ден 5500 шақырымға жететін зымырандарды қолдануға тыйым салатын келісімге қол қойған еді. Кейін Америка ұшу қашықтығы 500 шақырымнан асатын жаңа қанатты зымыран жасап шығарды деп Ресейді айыптаған. Алайда Ресей билігі мұны жоққа шығарып келді. Ақырында ақштың аталған келісімнен бір жақты шығуынан соң Ресей келісім шарттарын орындауды тоқтату туралы қаулыға қол қойды. Пуэрто-Рикода ел губернаторы Рикардо Роселио отставкаға кетті. Енді оның міндетін Педро Урутия атқарады. Бұл туралы Роселио Твиттердегі жеке парақшасында хабарлады. Айта кетсек, Рикардо Роселионың отставкаға кетуіне аралдағы жаппай ереуіл себеп. Бүлік екі аптаға созылған болатын. Наразылық акциясына арал басшысының телеграмдағы жабық чат арқылы өз кеңесшілерімен хат алмасуы түрткі болған. Онда Роселио жергілікті журналистер, саясаткерлер мен танымал қоғам қайраткерлеріне тіл тигізген еді. Кейін бұл хат алмасу тілшілердің қолына түсіп, Роселионың әрекеті әшкере болған. Еуроодақ елдері халықаралық валюта қорының басшысы қызметіне үміткер ретінде Дүниежүзілік банктің атқарушы директоры Кристалина Георгиеваны ұсынды. Бұл туралы Еурокомиссия басшысы Жан-Клод Юнкер хабарлады. Ол Георгиеваны үміткерлікке ұсынылуымен құттықтап, оның бойында бұл қызметке қажетті барлық қасиеттердің барын атап өтті. Айта кетерлігі, дауыс берудің соңғы кезеңінде таңдау Георгиева мен Нидерландтың бұрынғы қаржы министрі арасында болған еді. Естеріңізде болса, 26 шілдеде халықаралық валюта қорының атқарушы кеңесі жаңа басшыны таңдау процесі басталғанын жариялаған еді. Оған Кристиан Лагард пен Еуропа орталық банк жетекшісі қызметіне ұсынылуына байланысты отставкаға кетуі себеп болды.
Ел жаңалықтары. Елордада «Бірге таза Қазақстан» экологиялық акциясы жалғасуда. Бұған дейін Қоянды, Қарасу маңын қоқыстан арылтқан табиғат жанашырлары бүгін Майбалық көлінің жағалауын тазартты. Сенбілікке біздің тілшілерімізде қатысып қайтты. Балықшылар үшін олжалы Майбалық көлінің жағалауы бұл. Табиғат аясында тынығуға келетіндер көп. Саялы мекенге жиналған халықтың бүгінде қарасы қалын. Бірақ олар дем алмайды. Шашылып жатқан қоқыстан сиқы қашқан өлкеге әр кіргізбек. Мақсаты бір елордалықтардың қатарында қала әкімі де бар. Қоршаған ортаға жанашырлық өзінен басталады дейді ол. Біздің байқағанымыздай осы өзендердің және су қоймалардың қасында көптен ластанады. Себебі азаматтарымыз, біздің тұрғындар осы демалысқа шыққанда артынан қоқыс тазалауды ұмытып кетіп жатады. Өкінішке орай. Сондықтан осы акция біз жүйелі түрде өткізіп жатқанымыз қоғамға жеткізу, тазалық өзімізден басталады. Сенбілікке мыңнан аса елордалық қатысты. Табиғат жанашырларына жастардың да қолдауы тиді. Олар күрек қаптарды алып қоқыс жинаудан бөлек көпшілікке көтеріңкі көңіл күй сыйлады. Мектеп оқушыларымен бірге екі топқа бөлініп, бір тобы оның пресс қызметкерін атқарып жүр. Нақтырақ айтып кетсем, пресс қызметкерлер олар осы жерде жүрген адамдарға эко жағынан лайфхактар үйретіп, және де білмейтін заттарын толықтырып жіберіп, және де осы жерде жүрген адамдардың эко санасын дамытып жатыр деп айтуға болады. Бірге таза Қазақстан акциясы аясында жиналған қоқыстар арнайы жәшіктерге сұрыпталды. Қайта өңдеуге жарайтындары мақсатына қарай жұмсалады. Бастысы табиғат таза. Демек, адамзат та аман. Мерей Мұратханқызы, Арман Ақшабаев, Хабар 24. Индустрия және инфрақұрылымдық даму министрлігінің көлік комитеті елорда әкімдігімен бірлесіп ботаникалық саябақта тазалық акциясын өткізді. Мерекеге орай жас қызметкерлер арасында жаппай жүгіруден спорттық іс-шара ұйымдастырылды. Артынша шағын концерт шеңберінде өңірлерден келген сала үздіктері марапатталды. Айта кетейік, «Мен қалам үшін не жасай аламын» акциясына 100-ге жуық маман қатысты. Бастысы біздер қазақтар көшпелі халық деп айтады, сондықтан кезінде көші-қон кезінде жайлауға көшкенде, қыстаққа көшкенде орнын тазалап, тегістеп барлығын дұрсап кететін, артын тәртіпке қалдырып. Сондықтан біз осы өзіміздің жастарға, қала тұрғындарына, біздің акциямыздың аты да «Мен қалам үшін не жасай аламын» деген. Ол әркім өзіне, ол үкіметтен не басқа қоғамдардан сұрап тұрған жоқ, өзіне өз сұрақ қойып, сол бойынша біздің ұжымымыз осыны басым көпшілікпен шешіп, осы қаламызға жүрген жерімізде, өзіміздің отырған орнымызда тәртіпке келтіріп, тазалығын сақтап жүрсек деген ұстаным болды. Германиядағы ең көне хайуанаттар бағы саналатын Берлин зообағына 175 жыл. Мерейтойға орай аталған саябақта мерекелік шара ұйымдастырылды. Ол үшін арнайы торт та әзірленген. Жануарлармен безендірілген торттың биіктігі 1 метр 75 сантиметрге жетеді. Айта кетейік, аталған бақ жылына 3,5 миллион адам қабылдайды. Туристер мен тұрғындардың бұл жерге келуі бекер емес. Себеп мұнда сирек кездесетін жануарлар мыңдап кездеседі. Олардың ішінде панда, керіктер мен пілдер бар. Сондай-ақ, оңтүстік америкалық альпака мен ягуарларда осы бақтың тұрақты мекендеушілері. Жалпы Берлин бағы келушілерге алғаш рет есігін ашқан уақытта онда 100 ғана жануар болған екен. Ал қазір бұл бақта 20 мың тіршілік иесі мекендейді. Бала кезінде ата-ана мені осында жиі әкелетін. Қазір енді мен өз балаларымды ертіп келетін болдым. Бізге су сиырлары ерекше ұнайды. Әйнек бөгет арқылы олардың қалай жүзетінін көруге болады. Бұған қоса панда мен пілдерге де тәнті болдық. Берлин зообағы ірі мегаполис ортасында орналасқан жабайы табиғат әлемі деуге болады. Егер артқа үңілер болсақ, осы бақтың ашылу кезінде оған арнайы орман арасынан орын берілген. Қазір бұл бақ әлемдегі ең үлкен зообақтардың бірі болып саналады. Бұған қоса оны мекендейтін жануарлар саны жағынан да алдыңғы қатарда тұр. Баққа келушілер саны жағынан да әлем бойынша үздік болып табылады. Әзірге айтар ақпарымыз тәмам, мамандықта қайта жүздескенше.